Алматыда пәтер жалдау күрт қымбаттады. Бұл ең бірінші кезекте өзге өңірлерден келіп оқитын студенттерге ауыр тиді. Өйткені көпшілік әлі жоғарғы оқу орнынан жатақхана алмаған. Ал уақытша мынау пәтер жалдап тұруға олардың қалталары көтермейді. Мамандар қымбатшылықтың бірнеше себебін айтып отыр. Сюжет көрейік. Алматыда жыл сайын жаңа оқу жылы басталарда жалдамалы пәтердің құны өседі. Ал биыл баға тым шарықтап кетті деп әлеуметтік желіде белсенді жастар дабыл қағуда. Олар жалдау бағасы 30 мың теңгеден 50 мыңға дейін артқанын айтады. Қыркүйекте студенттер дәстүрлі оқу форматына қайта оралады. Көпшілігі жатақханадан орын тиеме деген үмітте. Әдетте жатақхана әуелі бірінші курс студенттеріне және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасы балаларына беріледі. Оның біреуінің қалтасы көтереді, біреуінің қалтасы көтермейді. Қазір жағдайы бар, біреуінің жағдайы жоқ. Жатақхана тезірек берсе деген үміттеміз енді. Қымбатшылық, тем более қазір продуктінде білесіздер, қымбатшылық қазір. Пәтерлердің бағасы енді двухкомнатныйлар 250-280-нен. Қалта көтере бермейді енді, бірақ енді амал жоқ. Оқу керек, тұру керек, квартира керек. Дос балдарым көп, квартира таппайды. Көп семейніға береді. Еще қыздардың өзінен көпсі бере бермейді қазір. Бағаның қымбаттауы сұраныстың көптігінен деп отыр мамандар. Әсіресе жаңа үйден пәтер жалдау қиын. Былтыр мұндай болған жоқ, өйткені студенттер онлайн түрде оқыды, көпшілігі қалаға келген жоқ. Пәтерді жалға берушілер былтыр кеткен есесін биыл қайтарып, алғылары келеді дейді риэлторлар. Өткен жылы мысалға 10-20% түссе, сол баланс қайтып жаңағы диспозицияға келтіріп, оған қоса тағы да баға көтеріліп отыр, өйткені сұраныс бар да. Сол бағаны жаңағы көтеретін сол сұраныс қой. Сұранысты көріп, пәтер иелері бағаларды көтеріп атыр, өйткені спекулятивні ақша сұраныс болған соң, наған бермесем, басқасында берем, ақшасы бар адамдар табылады ғой. Қыста және көктемде Алматыда баспана бағасы да күрт өскен болатын, бірақ қазір біршама тұрақталды. Ал пәтер ақысы қазан айына дейін көтерілмесе төмендемейді дейді мамандар. Оған дейін студенттердің бірігіп, жалдаудан басқа амалы жоқ. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.